Йо, бізге боди позитив деген тақырыпты түскен болатын. Егер де шынды айтсам, мен өзім ол тақырыпты аса қатты жоқпын. Бірақ ол тікелей өз-өзіңді қабылдаумен байланысты екенін білем. Сол үшін менің де басымнан өткен сияқты ол түсінікпен кезігу. Сіз соңғы жылдары теледидардан болсын, интернеттен болсын, осы бодипозитив туралы көп естіп көріп жүрген боларсыз. Смысл в том, что каждое тело прекрасное. Алайда бодипозитивтің кемшіліктері де бар. Это все потому, что у кого-то слишком ухи ели. Нет! Все потому, что кто-то слишком много ест. Is it true that you in one sitting drank 117 beers? Yes. So, there won't be an excessive growth of the dog force, but there will be too much minimization. You know, sculptors created the best possible way to conceal some of the war's most significant facial injuries. Қазіргі таңда бұл фраза өте көп қолданылады және де адамдардың ығырын шығарып зерттесек те болады. Википедия осы бодипозитивті феминизммен қатар қойып, оқырмандарды қателестіреді. Себебі бұл екі ұғым бір-біріне жақын болғанымен мақсат екі түрлі. Сол сөзді бірінші естіген адам, көрген адам ойлауы мүмкін бұл толық адамдардың жиыны. Под бодипозитивом подразумевалось то, что ты принимаешь свой шрам на все лицо, отсутствие ноги, косые глаза. Сейчас, мне кажется, это уже стало извращенным понятием, оправданием своей лени. То есть не бриться, не мыться, не заботиться о гигиене своего тела – не вариант. Это не бодипозитив. Бұл таңда бодипозитивтің жағдайы қарымтай ұзбаса да, бодишеймингпен біз шынымен де күресуіміз қажет. Сонымен бодишеймингтің жаман екенінің төрт белгісі. Толық модельдер өздерінің фотоларын немесе бір видеоларын бөліскен жағдайда кейбір адамдар бұл әдемі емес, не қайдан бұл қалай атақты болып жүр, неге қыз ғой, неге арақтамайды, бұл не масқара деп жатады. Әдетте кербешілі сіздің пікіріңіз ешкімге керек емес. Адамдар сізге кедергі жасамай өзіне берілген денесінде өмір сүріп жүр. Олай болса, біреудің кербетші көбірек білем деп қалай айтасыз? Біз алдында осы тақырып жайлы пікір таласқан кезде бір бала жазды, мен толық адамдарды қабылдай алмаймын деп. Бірақ неге толық адам, арық адамды стандарт деп қабылдау керек? Олардың құқығы жоқ па ондай ойға? Өз-өздерін толық адам ретінде жақсы көруге құқығы жоқ па? Сол жағын түсінбедім кішкене. Егер семіздерді келеміштесең, олар өздерін қолға алып арықтайды. Жоқ, жоқ және де жоқ. Бұл өзгеруге көмектеспейді. Негізіне келгенде кейбір адамдардың мүмкіндігі болмауы мүмкін, мысалы, денсаулық жағдайы жағынан немесе генетик тұрғыда. Сол себепті арықтамауы мүмкін, ал бірақ кей адамдар соны түсінбейді. Өз-өзіңе деген жек көріністен асқан зауал жоқ, ал осыны үлгіге сай келмегендіктен сөгіс сезетінде жиі сезеді. Өзінің сымбаттары сұлу екендігіне сенімді болғандықтан ғана басқаның сырт келбетіне сын айтатын адамдар да толып жатады. Бұл зауалға ұшыраған адамдарға өз-өзіне деген сенімділікті арттырудың басқа жолдарын іздеген жөн. Ал негізінде олар бар. Себебі әр адам осы өмірде өмір сүруге лайықты. Осы өмірге жақсы көру үшін, оны қабылдау үшін, оны жеке тұлға ретінде қарау үшін осы өмірге келеді. Бір сәтке өзіңізді елсіз аралда туып өскеніңізге елестетіңіз. Ол жерде жылтыр журналдар жоқ. Теледидар жоқ, интернет ештеңе жоқ, және сол жерде сіздің өзіңіздің қаншалықты толық, не арық, не қандай да бір стандартқа келетініңізді қайдан білесіз? Сіз тек өзіңіз боласыз.